Ассалаумағалейкум, өнер сүйер қауым. Кеш жарық ханымдар мен мырзалар, хабар арнасында көрермен сағына сарыла көткен жұлдызды жекпе-жек. Бұл сайыс алаңы көрермен көзайымына айналған өнерпаздар неліктен біздің халықтың сенімінен шығып жүр, соны дәлелдеу үшін осы сахнаға келді. Сайыс 100% табиғи дауыста болады. Нұрсұлтан, бағдарлама барған сайын қыза түспек. Өйткені енді алдыңғы айналымдарда жеңіске жеткен әншілер өз ара бақсына сады. Сондықтан мұндай талаптар, шарттар оларды еш қорқытпайды. Тәжірибе мол. Алдымен біздің бағдарламамен енді таныс болып жатқан көрермендерге ережені таныстырып өтейік. Сайыс 3 кезеңнен тұрады. Алғашқы кезеңде өнерпаздар өз репертуарындағы әнді орындайды. Екінші кезеңде қарсыласының әнін айтып бағдарламаны жалғайды. Үшінші кезеңде халықтың талғамы биік көрерменнің жүрегінен орын алған әнді біздің қазылар алқасының көрерменнің назарына ұсынатын болады. Ал жұлдызды жекпе-жектің әділ бағасын беретін ол әрине төрде отырған төрешілер. Егер де қазылар алқасының шешімімен екі әнші бір-бірімен тең түсіп қалып жатқан жағдайда модератор өз дауысын әншілердің біріне беруге құқылы. Олай болса, ортаға бүгінгі сайыстың бас қаһармандарын шақырайық. Қарсы алыңыздар. Оң қанатта бірінші айналымда тамаша өнер көрсетіп, ерекше сайыста жеңімпаз атанып, келесі кезеңге жолдама алған Гүлсім, қарсы алыңыздар. Айналымда бұл әнші де осал өнер көрсеткен жоқ. Сол себепті де жеңіске жетіп, бүгінгі кезеңге шығып отыр. Ендеше қарсы аламыз сол қанаттан шығатын Диная. Нұрсұлтан, мінекей, жұлдызды жекпе-жек 4-ші маусымы ширек финалдың, бірде төрттің алғашқы жұбы осындай. Керемет, өте әдемі, сұлу жанрлардың жауыналарлықтай құлпырып тұрсыздар. Енді сіздерге ән сайысты әрине сәттілік тілейміз. Олай болса, әншілеріміз сахнаға шықты, енді қазылар алқасымен таныс боламыз. Жұлдызды жекпе-жек жобасының модераторы Мейрабек Беспаев. Музыкалық продюсер Сержан Молдасанұлы. Әнші Толқын Забирова. Бұлағамызды жұлдыз жекпе-жек 4-ші маусының алғашқы бағдарламасында көрдік, артынша жоғалтып алдық, бірақ қатты сағындық, көрерменді қатты сағынды. Ақын Ақберен Елгезек. Ал бұлағамыз жұлдызды жекпе-жектің тұрақты төрешісі, сазгер әнші Арман Дүйсенов. Өте стилді бүгін. Керемет. Жалғастырамыз музыкалық продюсер әнші Нұргүл Нұғманова. Әнші Саят Медеуов. Енді қолдаушылармен таныс болыңыздар. Гүлсімнің қолдаушылары музыкант формат тобы Ольга Джульдиева. Қош келдіңіз. Әнші Райым Уайыс. Әнші Әсет Қарабалин. Қазылар алқасындағы қолдаушылардағы Райым да Әсет те жұлдызды жекпе-жектің қатысушылары. Енді кезекті Динаяның қолдаушыларына берсек, жүргізуші шоумен Марат Оралғазин. Әнші Рүстем Нұржігіт. Продюсер, композитор Ринат Гайзин. Жақсы. Мінекей, Рүстем мырза сөзінде тұрды. Алғашқы сайыста Динаямен шыққан кезде бағдарламаның қорытындысы бойынша мен міндетті түрде келесі жолы Динаяны қолдап, өзім қолдаушылардың қатарында болам деген еді. Мінекей, сөзінде тұрып отыр. Қошеметтеп қояйық. Рахмет. Нағыз қолдау. Ал Гүлсім, Диная, білем қобалжу бар. Қалай дайындалдыңыздар? Қандай сезімде тұрсыздар? Енді білем,
бірінші бастау оңай ма, әлде екінші болып жалғау қиын ба? Сіздерге осы сұрақты қойғым келіп отыр. Гүлсім, сізге бірінші болып бастаған дұрыс па, әлде екінші болып бастаған дұрыс па? Динаи, менен жасы да үлкен, өнердегі жеке шығармашылығы да үлкен, сондықтан жол берген дұрыс болатын шығар менің. Динаи, сіз не дейсіз? Қайырлы кеш, Мейрамбек аға, ағалар, әпкелер. Я очень рада, что я стою снова на этой сцене, на этом замечательном проекте. Вижу всех вас в здравии. Это сейчас очень важно и ценно. Спасибо вам. Я хочу сейчас сказать слова, которые говорите вы, Мейрамбек аға, каждую передачу. Бұл жоба мен үшін сайысымыз. Бұл жоба мен үшін нағыз концерт секілді. Я не хочу соревноваться, я не хочу участвовать в конкурсе. Бұл тактика ғой. Я уважаю творчество Гульсум. Я знаю, что она начала сольную творческую карьеру, и я желаю тебе творческих успехов. Рахмет. И я хочу, чтобы этот вечер стал просто вечером душевной, красивой музыки. И как Гульсум говорит, что если она предоставляет мне право выступать первой, я в прошлую передачу сказала, от судьбы не убежишь. Первое, значит, первое. Мне, на жерде өзгеріп кетті енді позициясы басында. Жай концерт демет, қазір енді өзгерді. Женіске деген қадамдары мұқты тактикалық тұрғыдан. Және айтайын, Динаи, бұл сен тактиканы әден пайдаланып жатсыңыз. Бұл жай концерт қой деп. Негізі өткен жолы Рүстем Нұржігітпен шыққан кезде дәл осылай бастаған. Бірақ соңында Динаи жеңімпаз деген кезде жылап жіберіп, қазақ халқына рахметін айтып, бұл менің өмірдегі ең бір жарқын жеңіс, еркін сайыс деп айтқан болатын. Көреміз енді бәрі қалай болатынын. Жоқ, шын мәнінде де бүгін біз әдемі бір кеш сыйлағымыз келеді сіздерге. Бұл сонда бір әдемі сөздер емес, шыны керек. Сіздер бір демалып, әдемі ән тыңдап, бір арқа жайып отырсаңыздар деген ниетіміз. Сонда түсінбедім. Сіздердің жеңіске жеткілеріңіз келмей ма? Келесі кезеңге өткілеріңіз келмей ма? Енді оны алла біледі ғой. Бірақ өткілеріңіз келеді ғой. Дружба победит болса, екі әнші келес кезеңге шыға алмайды. Бағдарлама шарты бойынша өкінішке орай. Сондықтан жиналыңыздар. Бірінші болып Динаи бастайтын болды. Ал Гүлсімді біз бірінші айналымға дайындалу үшін сахнаның сыртына шығарып саламыз. Рахмет. Олай болса, бірінші болып бастайтын Динаи, әннің атауы да ерекше. Ана әкешім. Қарсы алыңыздар. У меня очень много русских песен, да, очень много английских песен, именно конкурсные, с которыми я уже неоднократно выступала и знаю, что они такие, так скажем, песни победителя. Но я понимаю, что нельзя этого исполнять, да, есть какие-то определенные рамки, и в любом случае я как конкурсант должна их придерживаться. И вот с этим у меня была, конечно, проблема. Но вышли из ситуации, первую песню я выбрала из своего репертуара, песня «Ана Акишем». Я думаю, что у каждого исполнителя есть песня про родителей. Вот. И учитывая, что время карантина, у меня родители живут далеко, 3000 километров нас разделяют, это город Актау. Эта песня была одной из первых песен сольной моей карьеры, когда я еще была под псевдонимом Адеми. Знаете, я стала относиться вообще, в принципе, к нашим проектам не как к конкурсам. Я хочу, чтобы это было достойно. Даже если проиграю, чтобы все равно это остается в памяти у людей, это остается в соцсетях, да, на канале YouTube. И через 10 лет буду смотреть я, мои родственники, друзья, мой ребенок. Да, и чтобы это не было прям совсем стыдно, поэтому я для себя решила, что главное – спеть достойно, главное – спеть от души. Апа, сәлем айт. Сәлем, сәлем. Жақсы болыңдар, аман болыңдар, дендер сау болсындай болыңдар. Ғасырларға, ғасырым.
Динайя, қошеметтеріміз, ана әкешім әні. Арасында креативті бар, е? Е, тамаша. Динайя, келіңіз. Бізге жақын тұрсаңыз. Жақсы көрем. Тамаша ән. Өте қатты ұнады, Нұрсұлтан. Бірақ маған да ғана аса маңызды емес қой дәл қазір. Солай емес пе? Құрметті қазылар алқасы. Динайя қалай ән шырқады? Сонымен қазылар алқасынан бастайық. Сержан мырза, енді өзіңізден бастайық, е? Бірінші таныстырдық, сөзді өзіңіз бастаңыз. Ән жүрекке жетті ме? Қайырлы күн, қадірлі көрермендер. Біздің жалпы жұлдызды жекпе-жектің кеулестері. Барлықтарыңызды сол аман-есен, басымыз бүтін, бауырымыз бүтін, басымыз аман көргенімді қуаныштымын. Бір жақсы дүние күн, жылы, бір шуаққа толы, әні мен әуенінде де бір аса не жоқ, адамның жүрегін жылытатын, сол бір әдемі мазмұнда ұстап тұратын, бір жып-жылы жақсы дүние жасапсыз. Сондықтан да мен ойлаймын, барлығына ұнады. Ең ұтымды әлгі шешім болды деп ойлаймын. Рахмет, сәттілік. Көп-көп рахмет. Рахмет. Қазылар алқасы, тағы да алып қосарларыңыз болса, сөз жағынан, Ақберен мырза. Сөз жағынан не айтасыз? Бір қысылып айтқан сияқты болып көрінді. Әлде өзім осы жобадан жоғалып қайтадан табылғаннан қысылып отырғаннан кейін бас сондай бір сезім болды. Бірақ ән маған қатты ұнады, дауысы да қатты ұнап тұр. Сөз де өте жақсы, әсіресе мына қайырмасындағы сөздер қатты ұнады. Оның үстінде біздің жаңағы әжемізді де көріп, бұл арасында бір эмоциональный вспышка сияқты болды да. Сол да бізге бір қатты әсер етіп отыр. Ешқандай бір реквизит басқа ештеңе керек емес анадан кейін. Сондықтан сәттілік тілеймін, маған қатты ұнап отыр. Рахмет. Тағы да ой пікірлерін білдіретін қазылар алқасы бар ма? Ассалаумағалейкум, аса қадірлі ағайын, баршаларыңызбен аман есен бауырымыз бүтін қауышқанымызға шексіз қуаныштымыз. Бүгін енді нағыз талай дутада өркеші көрінген Динайя менен сан бәйгеде мәре бұзған біздің Гүлсім қарындасымыз шығып тұрғаны өте қатты қуантып отыр. Біз бүгін кәдімгідей нағыз тура биде туған жоқ деп сынайын деп отырмыз. Ендеше баршаларыңызға сәттілік, көп рахмет. Нұргүл Нұғманова. Кезек өзіңізде, мұнда Ақберен мырза айтып отыр, бастапқыда сәл қобалжу бар дейді. Ал Сержан ағамыз бәрі мінсіз керемет болды дейді. Сіз не айтасыз? Сәлеметсіздер ме бәрлеріңізге? Мен Сержан ағамен толық келісем. Қысылып емес, кішкене қобалжу болған сияқты. Өйткені енді бірінші шыққан оңай емес. Мне кажется, все-таки вот этот видеоряд, может быть, он так тебя тронул, что ты вот чуть-чуть волновалась. Ты даже головой качнула вот в какой-то момент, как будто была чуть-чуть недовольна собой. Это просто я заметила. Может быть, это было... Да, я все-таки правильно заметила. И я знаю просто как тебя как певицу, и я знаю всю твою полетность. И да, чуть-чуть не хватило только потому, что ты очень сильно переживала. Саят Мырза. Ассаламу алейкум, бәріңізді көргеніме қуаныштымын. Ел аман жұртымыз тек жақсылық болсын. Бүгін қарындасымыздың айтып отқан сөзі концерт көріп қайтсаңыздар деген оймен айтқаныменен де бәрібір де өзінің жарыста, сайыста тұрғанын көрсетіп тұр. Сәл сасқалақтау болды. Ол болуы керек, ол болмаса өнер адамы емес деп ойлаймын. Сондықтан жалпы орындауыңа өкпе жоқ, бәрі әдемі. Апаңды алдыңа салғаның мен ойлаймын үлкен бақыт деп. Ой, рахмет. Рахмет. Ал енді Нұрсұлтан, біздің қазылар алқасының құрамында, біздің жобамызда енді сирек болса да, бірақ нақ айтып, ерекше бір пікірлерімен бөлісіп жүретін азамат бар, иә? Ендеше тыңдайық. Қайырлы кеш, құрметті өнерсүйер қауым. Бұл жерде қобалжу да болды, толқу да болды, оның барлығы түсінуге болады әрине. Бірақ та Динайяны мен бұрыннан әнші ретінде естіп, танысып жүрмін. Өте жақсы жағынан, жақсы қырларынан көріп жүрген рас, мен үшін хақ. Сондықтан да бүгінде тағы да мені өте қуантып отыр. Мына таңдаған әннің өзі сондай жүрек тербететіндей, сондай тема алғаннан кейін әрине оны басқаша, басқа сезімде айту мүмкін емес. Сондықтан да Динайя бүгін соның бүкіл жан сырын ашқан сияқты. Орындаушылық шеберлігіне әрине келетін болсақ, өте көп жаңа Нұргүлде айтып кетті. Керемет жүрек сезіммен, толғаныспен айтылған ән болғандықтан
ән жүрекпен айтылған ән әрқашанда жүрекке жететіні анық. Сондықтан да бұл жерде ешқандай мен көргем жоқпын. Ол толқу, ол енді табиғи заң нәрсе. Сондықтан да өте жақсы басталым болды. Жақсы. Нұрсұлтан, маған қатысушының, қазылар алқасының айтып жатқан ой пікірлер ұнап тұрған жоқ. Бағдарламаға жеңіл қарап кеткен секілдіміз, әншілерге жұмсақ қарап жатқан секілдіміз. Бағдарламаның аты «Жұлдызды жекпе-жек». Сондықтан әділ бағаларыңызды беріңіздер. Ал әншілер барын салып өнер көрсету керек. Бұл сайыс алаңы, Нұрсұлтан. Қалай ойлайсың? Әрдайым еске саламыз, бірақ орындамайды деп өзіңше ренжіп отырсың ба? Жақсы, былай жасайық. Диная, музыкалық қолын былай сілтеп кетті де. Ол автоматты түрде неліктен екенін білмеймін, бірақ мынау барлық осындай қойылым идеяның продюсері кім? Этот проект, вы знаете, помог мне вспомнить песни, которые были написаны очень давно, когда я только выходила, начинала свою творческую карьеру. И, конечно, песня про родителей, она, ну, не буду лукавить, она всегда выигрышная, да, так скажем. Она всегда поется от души, потому что это любовь к родителям. И вот это все, это была моя идея. Моей опашке исполнилось 90 лет, вот мы недавно летали. И это видео снималось именно там, когда я просила. Я еще не знала, что я буду исполнять. Я вообще не знала, что я буду участвовать в «Жик-пи-жик-те». И просто для себя на память попросила просто сказать «Салем». И она вот наговорила, такое ощущение, как будто «Бата Берда», да? И я говорю, что это будет очень круто. Пусть это будет как какая-то самодеятельность, но это же на память. Все в видео. И я, конечно, не смотрела, потому что как только понимала, что там говорит Апашка, у меня началась дрожь, и я чувствовала, что у меня все немеет. Если бы я посмотрела, я бы, наверное, уже не допела. Но вам огромное спасибо за эти эмоции. И она будет смотреть, она смотрела прошлый эфир и говорит, что он там говорит, не идит она, не идит. А тетя говорит, Син Каза уже выиграла, успокойся. И она такая успокоилась. Я говорю, так что она будет смотреть, и для меня это будет... Если она улыбнется, я буду очень рада. Жақсы, мен енді сахнаның сыртында тұрған кезде, ортасында апамыз сөйлеп кеткен кезде ойладым, бір жаңа режиссер келген бе, бағдарламада стоп, басынан түсіреміз деп айтып отыр ма деп. Сөйтсем, кәдімгідей ерекше қойылым екен. Ринат мырза, сіздің де идеяңыз бар ба бұл жерде? Қолтаңбаңыз әлі Динаяның өзінікі ма? А, өзінікі. Жақсы, рахмет. Қошеметтеріңізбен шығарып салайық Динаяны. Рахмет, Диная. Сіздің басты қолдаушыңызға әрине ұзақ ғұмыр тілейміз. Ал қазір сахнаға шығатын Динаяға қарсы ән жарыстыратын ол Гүлсім. Ендеше қабыл алыңыздар Жұмақ Мекен әнімен. Мұңдырып жанарым, жылдарым жылжып барады жүрегім. Бірінші әнге менің өзімнің авторлық әнім Медет Салықов ағамның «Жұмақ Мекен» атты әні, Ерғожа Тілепбердиев ағамыздың сөзіне жазылған. Өте керемет ән, шыны керек ол ән менің жүрегімнен бір ерекше орын алатын әндердің бірі. Себебі ол жай ғана бір ән емес, ол туған жерге деген ата-бабамыздың «Жұмақ Мекені» деп, оның сөзі де ғажап, әні де ғажап. Жаңағы біз оның аранжировкасында әдемі ғажап қып, орындауында ғажап қылдыруға барымызша қолымыздан келгенше тырыстық. Сондықтан бұл ән енді әрбір қазақтың жүрегінен орын алады деген ниеттемін. Мен 8,5 жылдай формат тобында болғандықтан, әрине Қайрат Байкенов мықты сазгер, еліміздегі ең мықты сазгерлердің бірі десем қателеспеспін. Хитмен, өте керемет дарын иесі. Сондықтан ол кісінің әндерін айту, ол мен үшін үлкен бір мәртебе. Және де енді қаншама жыл сол кісінің қол астында істегеннен кейін ол кісінің әндері қазіргі таңда менің репертуарымда басым. Қиялға батыр
Гүлсім орындаған Жұмақ Мекен осындай байқауларда ән тыңдаған қандай керемет. Жұмақ Мекенге барып қайта алдыңыздар ма сіздер? Арманаға сөйлемейді-ау шамасы. Эмоциясының барлығын білдіріп алдымызға қойды. Ал, бірінші енді Сержан ағадан бастадық, енді кері бастасақ. Иә, Саят Медеу. Жалпы біздің әділ қазылар әділ бағасын бермейді, болмаса барлығы мақтай береді деген әңгімені, ол бірінші әнші шыққан кезде ешкім шындықты айта алмауы мүмкін. Анау, мен егер жалғыз өзім жүгірсем, жусаннан жүйрік екенімді білемін. Сол сияқты екі адам жарыспай, кімнің жүйрік екенін білу мүмкін емес. Сондықтан жалпы қазіргі әнді тыңдап отырып, шынымен де диапазонның бар екенін, жүрегінің бар екенін, әнші екенін сездім. Сондықтан үлкен рахмет деймін. Рахмет. Нұргүл ханым. Жақсы. Иә, мен толықтай сізбен келісем. Сразу слышно, что ты работала над этой песней не один день. Есть низа, есть мясо, есть диапазон, каждая нота. Причем очень мало в нашей эстраде таких казахских песен, которые поются по блюзовому. Такой, знаешь, соул с блюзом. Это правда редкость. И когда ты идешь легко наверха со своей мелизматикой, это так у тебя с такой легкостью получается, нежели вот в прошлый раз. Я вот слышала где-то зажимы, а вот в этот раз это, наверное, все-таки то, что ты, может быть, еще и вторая вышла такая более уверенная, хотя в тебе есть, в принципе, всегда уверенность. Я прям, если честно, я влюбилась в эту песню, я прям хочу позаимствовать этой песни. Я, құрметті
Нургүл ханым. Бір дауыз сосын менен бір әнді қосы. Жақсы. Ал, Иная мен салыстырмалы түрге қарағанда. Жақсы. Арман аға, сіз жаңа көрсетіп жатсыз. Бұлай көрсеттіңіз. Бұлай көрсеттіңіз. Біз ишараттарыңызды. Менің айтайын дегенім, бұл өте талғамы биік деңгей өте. Жалпы осы үшін Гүлсім қарындасымыз жұлдызды жекпе-жек жобасына алғыс айту керек. Бұндай материалды кез келген жерде орындай алмайсың. Шындығын айту керек бүгінгі таңда. Бүгінгі таңда енді жасыратын ештеңе жоқ, халыққа жеңіл желпі нәрсе өтеді деп көпшілігі сол тойдың айналасындағы әндерді жаздыра бастаған заман ғой өзі, жазып кеткен. Ал енді мынадай профессионал дүниелер олар сирек кездеседі. Және осы жұлдызды жекпе-жек сахнасына келіп, оны біздің Гүлсім қарындасымыз өте жоғары деңгейде орындады. Сол үшін мен бір ерекше қанағаттанып, эстетикалық ләззатқа бөленіп отырдым тағы да. Рахмет саған, айналайын. Рахмет. Керемет. Ақберен мырза, сіз эстетикалық ләззат алдыңыз ба? Мен жаңа Саят аға досым сөзіне қосылам. Шынымен де екі әнші де бұл жерде енді салыстыруға келіп тұр енді. Динай ашқан кезде енді осындай дауыс шықпайтын шығар деп ойлап отыр едім, одан да асып кетті. Мына өзі айтқан дала сияқты өте кең, өте терең, тіпті биікте дауыс екен. Қатты ұнап тұр. Бір нәрсені айтқым келеді. Енді мен композитор емеспін, әнші емеспін. Жалпы туған жерге байланысты әнде мүмкін бұл ақынның кінәсі шығар көбінесе. Өйткені бүйтіп айғайлап кеткен кезде не туралы айтып тұрғанын түсінбейсің шын айтқанда. Бұл енді ақын бұған жазған кезде кішкене есте қалатын бір сөздер мүмкін осы әнмен үйлесетін бір сөз жазу керек пе еді. Сөздің мән мағынасын түсінген жоқсыз сонда. Енді былай түсініп отырмын ғой, туған жер туралы екен, отан туралы екен, бірақ ана ән музыка жеңіп тұрды, сөз жоқ болып кетті маған. Солай көрінді. Бәлкім дауысы тым кереметтігінен әннің сөзі байқалмайды. Енді кейде бізде кейбір әншілер осындай дауысы керемет, өзінің әнін былай қалай айтсам екен, соны қызықтап кететін сияқты сөзді алады қалып қалады. Ол сөзді жанды нәрсе ғой, оған да кішкене мән беру керек сияқты болып көрінді. Жақсы. Ренжімеңіздер, енді өзім ойым. Дос, басында жақсы мақтадыңыз ғой, керемет деп. Бірінен соң бірі асып жатып, сәттілік тілеймін. Қатына отыр. Толқын ханым. Жоқ, бұл жерде Ақберен ең бастысы мына жоғары диапазонға кеткен кезде шынымен де ең бастысы айғайламай айтқаның өте енді бас ием, жақсы, керемет. Вокалист ретінде мен бұл жерде нағыз вокалистка көріп тұрмын. Жаңа әріптестерім жақсы айтып жатыр. Шынымен де бүгінгі ана желпі, жеңіл желпі әндердің ас үстімен жүрген әншілер, әншілердің заманы болып кеткеннен кейін бұндай әндер өте сирек естіледі. Сондықтан да жаңа менің естіп отырған әніме өзім сондай риза болып отырмын. Сондай құлақ құрышын қандыратындай бұндай әндер қазір өте аз. Осы әнді осы жекпе-жекке шығарғаның үшін көптен көп рахмет. Бірақ та тағы да бір айтып кететін нәрсем бар. Мына түркі афоризмнің заңы деген заң бар қазақ тілінде. Менің бір қарным ашатын осы біздің ұл-қыздарымыз қазақ басымен, қазақ тілімен өлеңді айтып тұрып көктем келгенде тағы қандай кетемін тербеп деген сөздерді естіген кезде тура мына құлақты кесіп жіберетті. Мысалы, бас буын қалай мықты басталса, аяқ жағы да солай айтылу керек. Көктем тербетеді. Тағы сондай-сондай сөздер көп. Сондай сөзге келген кезде бүкіл мен мына өзінің алып атқан эмоциямды барлығын жудырып жіберетті. Сондықтан да осыған біздің жас әншілер құлақ салса екен деп. Жақсы, ана келесі жолы ескересің ғой. Толқын ханым, мен қай жерден екенін білеміз ғой. Өскемен емес, Өскөмен деп айтасың. Сол сияқты. Толқын ханым. Толқын ханым. Ақберен мырза жаңағы дауыс туралы айтып жатыр ғой. Динайя сахнаға шығып ән шырқаған кезде келесі әншінің дауысы бұдан асып кетпейді деп ойладым, бірақ асып түсті деп. Дей тұрған мен әндер бөлінеді ғой, иә? Дауыс деңгейі бойынша. Мына мысалы, Динайяның айтқан әні мен мына Гүлсімнің айтып отырған әні диапазоны екі түрлі.
Мысалы, Динайя бір октаваның көлемінде ғана айтылған ән. Жаңағы Гүлсімнің ұтымды әні, ол ұтымды болып тұрғаны, ол кәдімгі өзінің кең тынысын, ашық дауысын, екі жарым октава шығар енді, екі жарым емес, бір жарым екіге таяу, сондай үлкен диапазонды көрсетті. Сосын мен, мысалы, өз мәнші болғандықтан, осындай үлкен жоғары диапазонға әншілер кеткен кезде, олармен бірге қысылып отырасың осы жерден. Өйткені қаншалықты бүкіл еңбегін мына бетінде көрінеді, өзінің мына бүкіл денесімен көрсетеді, қаншалықты ауыр алуана жоғары диапазонды ала алмайтындықтан, еркін ала алмайтындықтан соның барлығын бүкіл жұмысын бетте көрсетіп тұрады. Бұл жерде мен оны көріп тұрған жоқпын. Соған мен өте риза болып отырмын. Жақсы. Ал Сержан Мырза, сіз қазір алғасын пікірін қорытында барынша кезекті модератор. Сержан Мырза, айта кету керек, сахнада бүгін Нұрсұлтан өнер көрсетіп жатқан қос әнші де орыс тілді. Сол себепті... Мен орыс тілді емеспін, кешіре саламыз. Қазақ тілдісін. Абай жолын оқыған. Мен Шығыс Қазақстан облысы Семей қаласы Абрал ауданында туған әжемнің қаймағын жеп өскен балам қызық екенсің сен. Онда неге дыбыс үндестігінен қате тауып отыр Толқын Забирова? Нұрсұлтан, білмеймін енді. Шыны керек, мен өмірімде бірінші рет сөз туралы маған сын айтылып отыр. Иә, әрине. Көрдің ба, Гүлсім, қазірдің өзінде өмірімде дейсің. Өмірімде. Ал Сержан Мырза? Толқынмен толық келісем. Бұл бұған дейін де біздің тарапымыздан жалпы кейінгі іні қарындастарымызға үндестік заңына байланысты екпін мәселесі бар, соған байланысты айтылып жүрген сындар. Негізінде мен Гүлсім қарындасымды 100-100 бірінші рет көріп отыр екен, 100-100 бірінші рет тыңдап отыр екен. Ең бірінші енді пікірді ашық айту керек шығар, сен үлкен әншісің. Бірден басталған кезде бір еркіндік, сорғалап тұр, тап-таза, тұп-тұнық. Енді жаңағы ақбілерінің айтқан сындарда тегін емес болар. Жалпы мен сенің шығармашылығыңа осы енді бұрынғыдан сырттай білгенмен қазір көз бөз отырған кезде бір ерекше құрметпен қарай бастадым. Өйткені мынау адамның әншілік қуаты болады, бір сәйгүлік түрі болады, өрге де, еңіске де кең көсілетін оған бәрібір. Өйткені оған сондай қуатты Алла Тағала береді. Саған сондай бір енді ананың сүтімен ба, бір қанмен келген бір жақсы әншілік бар. Әрине, оны көрсету бар, құрметтеу бар, сахнадағы еркіндігің бар. Сондықтан да мен қазір бір қапысыз орында, бір қапысыз әншіні көріп отырым деп ойлаймын. Рахмет. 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 Ал Мейрамбек Мырза, бас модератор, бірінші кезең бойынша. Барлықтарыңызды көргеніме қуаныштымын. Құдай қаласа ертерек осындеттен өтіп кетіп, ән тыңдайтын осындай рақаттанып, концерт көретін жағдай басымыздан кетпесін. Осы кезеңімізді екі аяулы қарындасымдарымыз бүгін ашып беріп отыр, көңілімізді көтеріп отыр, өте ризамын, аман болыңыздар. Шынында да жаңа Толқынның сөзіне қосыламын, екеуі екі түрлі ән болғаннан кейін, ол мына жерде дауыс жағынан салыстыруға болып келмейтін шығар. Екеуі де өз әндерін өз деңгейінде мықты қып тұрып орындап берді, сондықтан екі қарындасыма да ризамын, аман болыңыздар. Рахмет. Гүлсім, шығарып салайық қошеметтерімізбен. Екінші айналымды тез бастағым келіп тұр, тағы да ән тыңдағым келіп тұр осы өнерпаздың орындауында. Бірақ біздің формат бойынша екінші айналымға әншілеріміз дайын боламыз дегенше ортаға жұлдызды жекпе-жектің ән шырқайтын тағы бір қонағын шақырамыз. Қарсы алыңыздар. Шөлдегім білмедік біздер, жүрмедік біздер, ғашықтар жүретін жол менен. Сағымда мұң ба, сағынғаныңда күзге сен көрсетпе көз жасын. Мұңсыз көктемім,
үнсіз кеткенің сол менің жанымды қозғасын. Тағдырға сен де жаным көндің бе, біздерге жазылмаған жол бірге. Біз ғана қоштаспай ақ кетейі, күз ғана куә болсын сол күнге. Тағдырға сен де жаным көндің бе, біздерге жазылмаған жол бірге. Біз ғана қоштаспай ақ кетейі, күз ғана куә болсын сол күнге. Өзіңді ғана сүйгенмін сезіммен тым ұлы. Ала таңымда, ала қанымда сақтаулы жүректің жылуы. Тағдырға сен де жаным көндің бе, біздерге жазылмаған жол бірге. Ғана қоштаспай ақ кетейі, күз ғана куә болсын сол күнге. Тағдырға сен де жаным көндің бе, біздерге жазылмаған жол бірге. Біз ғана қоштаспай ақ кетейі, күз ғана куә болсын сол күнге. Қоштаспай ақ кетейік, күз ғана куә болсын сол күнге. Тағдырға сен де жаным көндің бе, біздерге жазылмаған жол бірге. Біз ғана қоштаспай ақ кетейік, күз ғана куә болсын сол күнге. Қадірменді көрермендер, эфирде жұлдызды жекпе-жек. Әншілеріміз бірінші айналымнан өтіп, екінші кезеңге тас түйін дайын. Екінші кезеңнің ережесі бойынша өнерпаз қарсыластың репертуарындағы әнді орындау керек. Бірінші болып бастайтын бізде Динайя. Динайя Гүлсімнің орындап жүрген «Жан сыры» әнін таңдапты. Қалай болды екен? Бірге тамашалайық. Выбрала песню «Жан сыры». Это песня Хайрата Байкенова. Эту песню исполняла Гульсым. Она очень красивая, мелодия красивая. Да? Песни на казахском языке я не обращаю внимания на текст. Ну, потому что, к великому сожалению, я его не особо понимаю. Я все равно обращаю внимание на мелодию. И есть песни, которые, может быть, и текст красивый, ну, вот что-то не мое по музыке, да, то эта песня, она, я не знала еще, естественно, ни перевода, ни о чем поется песня, но мелодия меня зацепила. И, конечно, я ее сделаю в своей версии, как кавер исполнение, чтобы не повториться, да, за оригиналом, да, так скажем. Ну, это будет кавер в своем видении.
сен шырым сезін сыйлады маға лүпілдет жүрегім тек сен көктем көрін жинады маға жан сырынды білемін махаббатым Динайя, мінекей, керемет орындау, Ринат Гайсин, сүйемелдеп, тамаша тандем болды. Оны біздің көрермендерімізде бағасын беріп жатқан сияқты. Енді екінші кезең ережесі бойынша бірінші пікірді қолдаушылар береді. Қолдаушылар дегенде дәл қазір енді Динаяның емес, Гүлсімнің қолдаушыларына сөз берейік. Өйткені Гүлсімнің бұл әнді қалай орындайтынын сіздер жақсы білесіздер. Динаяның орындауында қалай болды? Кезек өздеріңізде Ольга, Райым Уайыс, Әсет Қарабалин, Ольгадан бастайық. Ольга, кеш жарық, қош келдіңіз. Жобада мінекей қолдаушылар қатарында бағасын берсеңіз. Қалай айтып шықты? Что можно сказать? Конечно, почерк маэстро очень положительно сказался на интерпретации. По-своему спела Динаит. Молодец. Но как болельщик Гульсум, я скажу, пожалуй, то, что думают многие.
Она очень сильная певица с мощным репертуаром, с диапазоном. И на этом проекте ей нет равных. Мест! Осылай ты говорил. Казахша емес пікір ғой, бұл кәдімгідей. Бетке айта салды да? Таза бірік. Жетпейді. Гүлсімге жетпейсің деп айта салды да? Ашық пікір. Ашық. Иә. Шақырып отырайық осылай десең ба? Қолдаушыларда бір осындай кісі отырса екен әрде. Жақсы, Райым. Көрдің ғой, Ольга қалай айтып жатқанын. Ассаламу алейкум, қайырлы кеш, ағалар, әпкелер, баршаңызға. Жүздеріңізді көргенімізге қуаныштымыз. Біздің Гүлсімді айтайыншы, мен Гүлсім өте андай бір көлікпен салыстыратын болсақ, тау тасы талғамайтын бір вездеход деген көліктер болады ғой мысалы. Иә. Yeah. Сол сияқты любой жерін пытырап өтіп кете береді. Ал Динаяның таңдаған жолы бұл Дубайдың жолдары деп болса. Дубай жолы, иә, тегіс жолдардан ғой, бірақ Феррари деп алайыншы Динаяны. Феррари көлігі сияқты тегіс жол. Бірақ жететін мәреге жететін жол екі жол. Біздің қыз түді жолмен кетті, бүді жолмен. Ал Динаяның жолы өте таза, бірақ айналмалы жол. Динаяның жол, шетелдің жолдары. Сен шетелдік жолмен кету керексің десе. Ал Гүлсім Қазақстан. Мәре, мені түсініп отқан шығарсыздар айтып отқан жалпы ойымды. Жылдамдықпен алады дейсің ғой. Жылдамдықпен алу керек. Ал біздің қызда төте жолмен, скорсы аз болғанымен төте жолмен пытыратып барады деп ойлаймын. Жақсы. Мәреге кім бірінші жетеді, оны әділ қазылар әділ бас беріп шешеді деп ойлаймын. Менен Райым сияқты ешкімге теңейін деп отқан жоқпын. Екі замандасымыз да әріптесіміз де өте керемет бүгін өзің өнерлерін көрсетіп отыр. Екі қызға да мен сәттілік тілеймін. Өте тамаша, өте керемет дауыстар. Рахмет. Енді біздің Динаяны қолдаушылардың алып болса да бар шығар. Жоқ, келіспейміз Ольгамен дейтін. Марат мырза, сен сіздің өмір теңеулерің сол көлікте кетіп бара жатқанда тыңдайтын ән дегендер бар еді ғой. Ассалаумағалейкум, қадірменді ағайын. Райымға қарсы шығатын сияқты менің ойымша. Yeah. Негізі мен өзім әнші емеспін, әнге қатысым жоқ. Сондықтан мен басқа дүниені айтайын. Мына екі жүргізуші Нұрсұлтан, екі Нұрсұлтан, ана Нұрсұлтан сөзін айтып жатқан кезде диапазоны жоғары болды да. Иә, иә. Жоғарылап келе жатты, төмен түскен кезде сол кезде бір күшті сезім алдым. Және бұл жігіттерден байқасаңыздар, бір заманауилық бар да үндерінде, сонымен қатар бір қазақилық бар. Түсінесіздер ме? Және біз орыс тілді емеспіз, Марат. Қоя тұршы, бауырым. Қазырлыққа сөйлеп жатқанда. Иә, негізінде бұл кісілердің еңбегі зор бұл жобада. Басында ана Құрман емес Нұрсұлтанда бір қысаңдылық байқалды да, бірақ соңына қарай түзеліп кетті. Қобалжу болды басында. Қобалжу болды, бірақ айта кететін нәрсе, құрметті әділ қазылар, мән беріңіздер. Бұл кісілер фонограммасыз жүргізеді. Сондықтан қошемет білдіріп қойыңыздар. Мен айтпасам кім айтады, Нұрсұлтандар? Дұрыс па? Иә, рахмет. Екіншіден енді әнге келетін болсақ, мына жерде ағаларымыз, әпкелеріміз барлығы әнге қатысы бар. Бірі ақын, бірі композитор, бірі әнші. Мен бұл жерде кәсіби тыңдарман мен ғана сияқты. Бұл жерде сондықтан өзімнің сезімді айтатын болсақ, Динаяна мен Гүлсімнің жалпы табиғаты бөлек, әндерінің де табиғаты бөлек. Бұл екі стихия, екі темперамент менің ойымша. Гүлсім от болса, Динаяна мөлдіреген су. Сондықтан екі категорияны салыстыруға келмейді де, бірақ менің өзіме жүрегіме жақын дүние бұл әрине менің досым, құрбым, курстасым айта кететін нәрсе, біз екеуміз Қазақ ұлттық университетінде халықаралық қатынастар факультетінде бірге оқығанбыз. Сол кезден бері ән тыңдап келе жатырмыз. Менің өзіме жаныма жақын Динаяна, сондықтан Динаяна лучше. Вот так я вам скажу. Ольга, в любом случае. Гүлсім хорошо поет, но Динаяна лучше. Я поэтому и сказала, что я думаю, что так. Я скажу то, что думают люди, но не говорят. Ну, вы знаете, мое ощущение, то есть моему темпераменту, моему характеру ближе Динаяна, потому как я эти песни слушал на карантине. Жақсы. Динаяна, рахмет. Ну, это мое личное мнение. Ольга, жеке пікірім. Динаяна әдемі. Ольга, вы в конце показали класс, значит, вы согласны, да? Я поклонник ваших поклонников. Мне понравилась речь. А, жақсы, мінекей. Вот деп отыр ғой. Расскажите про мой диапазон, пожалуйста. Рустем мырза.
Марат өте дұрыс айтты. Екеуінің де табиғаттары әртүрлі. Бағыттары да әртүрлі шығар деп ойлаймын. Өткені мына Динаяның орындаған әндері бір бөлек, бағанағы Гүлсімнің орындаған әні, әнінің өңдеуінің өзі блюз бағытта жазылған. Бірақ екеуінен де мен жақсы бір әсер алдым, рахаттанып тыңдадым, екеуі де маған қатты ұнады. Жақсы, Ринат Мырза, сіз пікір білдіңіз, как я сыграл, десеңші. Как я сыграл. Заметили, как вы знаешь. Динка, ты лучше всех. Знаю об этом. Спасибо. Сен мықтысың, шынанда бүгін мен қайсы мықты, қайсы мықты емес деп айта алмаймын да, өйткені енді теңіз түрігі деген бұл кезде қиын шынанда. Қиын сәттердің бірі, Гүлсімде керемет айтты, күмәнім жоқ. Дауысына, тембріне, манағы орындаған әндеріне, бірақ Дина это все равно лучше. Я никогда не слышала от Рената Гайса. Мне вообще не нравится формулировка «все равно». Почему? Что происходит? Я не понимаю. Кто здесь, всех здесь пригласил сюда? «Все равно» снес? Конкретно, 100%, 100% ты лучше. Қазар алқасы, қолдаушыларды сөйлетіп алайық. Артынша екі орындаушыда екінші кезеңді айтып болғаннан кейін пікірді білдіреміз. Келістік қой. Рахмет. Да, Динаяны шығарып саламыз, қошеметтеріміз. Әбден естіді, енді Динаяда рух пайда болған секілді. Үшінші кезеңге дайындалады. Нұрсұлтан, бұл жерде бір қызық болайын деп тұр. Динаяны Ринат Мырза сүйемелдеді. Енді Гүлсімді сүйемелдейтін Ольга. Қалай болады екен? Солай ма? Иә. Жұлдызды жекпе-жек алаңы қызып келеді. Олай болса, уақытты көп сөзбай дәл қазір сахнаға Гүлсімді шақырамыз. Қошеметтеріміз, рахмет, ұмытпаймын әнімен ортада Гүлсім. Мен шындығымды мойындайын, бұған дейін Динаяның репертуарын тыңдамаппын. Шын айтайын. Бірақ енді осы жоба барысында Динаяның бүкіл репертуарын қарап, тыңдап, өте әдемі әндер бар екен арасында. Осы ұмытпаймын әнім, маған өзіме бір ерекше ұнады шын керек. Бір тыңдағаннан бір ән басталады ғой, содан жаңағыда менің көңіліме жата кетті. Әрине, біз оны кішкене өзімізше өзгерттік. Сондай қатты өзгеріс емес, но дегенмен де кішкене енді әр адам өзіне сай ғып істейді ғой бүкіл дүниені. Сондықтан енді ол кісілердің көңіліне шығады деген ойдамын. Ұмытпаймын, ұмытсам да сен.
ұмытпаймын, ұмытпаймын мен сені. Гүлсім, тамаша, ұмытпаймын деді мінекей. Ринат мырза, Арман мырза да айтып жатыр ғой. Сіздің ән бар бұл байқауда бүгінгі. Иә, оны Гүлсім орындады бірақ. Кезек енді өздеріңізде, сіздер Динаяның орындауындағы бұл әнді білесіздер. Қазір енді Гүлсімнің нұсқасын тыңдадыңыздар. Қалай болды? Ринат мырза, сізден бастайық бірінші. Гүлсім, керемет сөз жоқ. Шынан да. Әр әнді деген ол тек қана аспаппен өндету емес, дауыспен де өндету деген өнер бар. Иә. Сен сонда бұл әнді бір басқаша бір көрсеттің. Маған шын мәнінде ұнады. Сенің тембрің, диапазонды көрсеттің. Әрине, ол бұл әнді жалпы диапазонды көрсеттің ән емес те ол. Бірақ сен өзінше бір сондай бір басқаша бір сезіммен көрсеттің де бұл әнді. Рахмет саған. Сізге рахмет, осындай әдемі ән үшін. Үлкен рахмет. Рахмет, көп. Ал Марат мырза, бағана ұмытпаймын дегенде маған айтып отырма деп қалдың да? Иә, сахнасында бәрі естіп. Бірінші турда не айтқаныңды ұмытпаймын дегенде. Маған өте қатты ұнады. Бір оригинальное прочтение дейді ғой, енді бір ерекше орындау болды. Өзінің характерінде, өзінің мінезімен айтты. Қос әнші де топ, бірақ Динаяны лучше, өйткені мен Ринат шақырдылар, ренжімеші Гүлсім. Шақырып қойып еді мына жақта адамдар деп қойса. Жақсы. Түсіндік. Әйтеуір ешкімді ренжіткен жоқ. Бірақ ұмытпа. Біреу шақырған қиын екен шынымен де. Бірақ енді біздер Гүлсімнің жақтаушысы болғандықтан, Гүлсім, сізге айтамын, өте керемет таланттысыз. Осы жекпе-жектің аяғына дейін қалып, осы жекпе-жекті жеңіп шығуыңызға шын жүректен тілекшімін. Тек алға. Рахмет. Рахмет. Райым. Райым, бапа ғана мен машинаға теңеп отқан. Кетір жол деді ма. Жоқ, бүкіл жерлерде не істейді дейді. Кезінде жылдамдығы тау тасса қарамайды деді. Бірақ жылдамдығы аз деді. Жай жүреді дейді. Айттым ғой, пытыраты өтіп кетті бұл әнді де. Тамаша. Керемет таңдаймын, Ольга екеуі өте жарасымды. Керемет бір дүние кавер жасады деп ойлаймын. Гүлсім, сені мәреде күтеміз Құдай қаласа. Рахмет. Жақсы. Әдемі айтты Райым. Мәреде күтеміз. Өзі сол жаққа жетіп алған. Әдемі. Жақсы, Ольга. Большое спасибо, Ринат, маэстро, за возможность поковерить ваш репертуар. Я хотела глубже копнуть, конечно, по гармонии. Меня Гүлсім остановила. Огромное спасибо. Но мне сложно говорить, немножко необъективно. Диная, конечно, очень красивая певица. Костюмы обалденные. Обалденные, просто как женщина скажу. Вот, но Гүлсім поет, она зверь. Жақсы, қазір алқасы. Енді барлығы сөйлеу шарт емес. Бір-екі пікір болса, екінші кезең бойынша. Толқын ханым. Бағана сіз айттыңыз, неге қолдаушылар көп сөйлеп отыр? Біз ше дегенде, мінекей мүмкіндік беріп отырмыз сізге. Ең бастысы, екеуіне де фонетика жағына көп көңіл бөлу керек. Ұнай ма, ұнамай ма менің сөздерім? Мен бұл жерге ақты ақ деп, қараны қара деп айту үшін келіп отырмын. Сондықтан да, мына екі өнерлі сіңілдеріме үлкен ризамын. Мына таңдаған репертуарлары, соны орындау шеберлігі өте мықты, екеуі де мықты. Шынымен де бұл нағыз жұлдызды жекпе-жек болып тұр. Рахмет. Ал қосар жоқ сияқты, келсеміз ғой, қосыламыз. Қошеметтерімізбен Гүлсімді шығарып саламыз. Үшінші айналымға дайындалыңыз. Қадірменді көрермендер, барған сайын сайыс алаңы қызып келеді. Үшінші кезеңінің шарты бойынша біздің әншілеріміз тыңдарманның жүрегінен орын алған халық әнімен ретро әндерді орындайды. Олай болса, бірінші болып бастайтын бізде Диная. Диная енді үркер тобының әнін таңдапты. Мой Қазақстан.
Не болып жатыр, Нұрсұлтан, сайыс болып жатыр ма? Мында қазылар алғасын бәрін тұрғызып жүрді ғой, Динай. Концерт жауап атыр, Динай. Шетте болады. Жақсы, қошеметтеріміз. Не деген стратегия мынау? Бұл жерде жеңіске деген барлық нелерді пайдалану ғой мынау. Тактикаларды. Ринат мырза, сіздің идеяңыз сияқты оны. Әбден осында мемлекеттік деңгейде концерттерді көргеннен кейін ба? Жақсы, қошеметтеріміз. Қазылар алқасы екі орындаушының әнінен кейін барып пікірін білдіреді. Шығар салайық. Керемет болды, Динайя. Мұндай әнге қарсы пікір білдірудің өзі қиындау секілді. Арасында әнұран да бар. Иә, фишканың барлығы бір әнге сыйып кеткен. Қадірменді көрермендер, Динаяға қарсы шығатын әрине Гүлсім ендеше қабыл алайық Әлия әнімен. Бұл да тамаша тактика. Yeah.
Алия, Гүлсімнің орындауында осындай керемет ән болды. Патриоттық нотада біз қорытындылап жатырмыз. Ортаға енді бірінші қазақ халқының пікірін тыңдамас бұрын Динаяны шақырып алайық. Қошаметтерімізбен Диная, Гүлсім. Біздің қазақ халқына енді бүгін қиын болады, оны жүздерінен-ақ көрініп тұр. Өте қиын болады. Нұргүл ханым. Ойбай, енді мына жерде Гүлсімге келетін болсақ, Гүлсімнің дауысы да бар, диапазоны да бар, техникасы да бар. Маған кішкене осы өлеңде енді демің жетпей қалды ғой деймін, иә, өлеңнің соңында ма. Сен сондай техничный қызсың, иә, техника так ұрып тұр, что чуть-чуть мне не хватило. И в прошлом туре не хватило сердца. Мына жерде енді жігіттер неше түрлі теңеу жасады, салыстырды, Мазерати деді, вездеход деді. Бірақ та Мараттың теңеуі енді ең күшті болды. Маған жүрегіме кішкене чуть поближе от пен мөлдірдей су. Саят Медеуов. Тағы да айта кетерім, жаңа толық әріптесіміз дұрыс айтты. Әріптерді көбіне қате айтатынымыз рас деп. Ол осы күнге дейін айтылып келе жатқан дүние, бірақ дәл осы эфирді пайдаланып айтқанына үлкен дән риза болып отырмын. Жаңа ескертіп айтылды Гүлсімге, бірақ Гүлсім сәл көтере алмай қалды. Маған бірінші рет айтылып тұр бұндай сындар деп. Ескертілгеннен кейінде де сол әріптерден дейсің деген ана. Мен тілім демей деген оған. Дейсің демейді. Дымен сыны қосып айту әдетке айналған, ол екеуіңізде де болды. Өтірік айтпай қояйын. Сондықтан бұл жерге шынымен шындықты айту үшін келгеннен кейін әріпті түзеңіздер. Сосын кейін біздің кейінгі осы өнер адамдарының, кейінгі әншілердің пайда болған дүниесі ә деген әріпті созбайды, ұм деген әріпті созады, ә деген әріпті созбайды, ұм деген әріпті созады. Сондай дүниелерге біз өте қатты бейім болып кеттік. Осын тоқтатуымыз керек. Рахмет. Ұрсып берді мінекі, көріп отырсыздар. Иә, дұрыс. Арман мырза. Енді шыны керек, бүгінгі тартыс, бүгінгі сайыс ерекше болды. Деңгей өте жоғары. Екі орындаушының екеуінде салыстырмаларда әдемі, жаңа жігіттер беріп жатқан. Мен тек айта кететінім, Динаечка, дорогая, я очень сильно уважаю ваше творчество. И на прошлой передаче я сказал о том, что я вас открыл для себя. И сегодня я повторю то же самое, но... Не волнуйтесь. Да, вот в третьем туре вы, как мне показалось, прибегли немного к такому, знаете, запрещенному приему. И мне это Допинг, не совсем понравилось, да. Я, конечно, извиняюсь. Можно было бы чуть поскромнее. А в целом мне просто респект обоим. Молодцы обеим. Ну, енді Арман мырза, Динаяда алтыса қарап тұр, алдағы мерекелерді ескеріп тұр, тәуелсіздік күні деген сияқты. Барлығын соң бәрі стратегия ғой. Ақберен мырза. Маған да екі әнші қатты ұнап отыр. Таңдаған әндері бәрі керемет. Мен Динаядан бастайын, жаңа екінші турда айтқан әніне мен кәдімгі сендім. Баяғы 20-шы ғасырдың басында бір Париждің кафелерінде кемен көйемен бірге отырған сияқты болып бір сондай керемет. Сосын айтқан әні сендірді, мына үздіккен, ғашық, бір-біріне қол жете алмай жатқан сондай бір әдемі ән. Орындауы да, образы бәрі керемет болды. Светті бәрі әдемі түсті сол кезде. Гүлсімнің екінші әні деді, бізден ақын болғаны, бізде бірден образ келеді. Мен басымда клип түсіріліп жатты сол кезде. Ұмытпаймын деген, ол да керемет әсер етті маған. Оны бір сапара кетіп бара жатқан бір жігітін шығарып салып тұрған бір кигжидің қасына қыз сияқты ол елестеп. Сол себептен керемет ұнап тұр. Жаңағы тілге байланысты мен де айтып кеткім келіп тұр. Мысалы жаңа Әлияны айтқан кезде осы жақында ғана Роза апайдың айтқанын көрдім. Кәдімгі сақылдап тұр ғой. Ана әріптер жеп қоймайды мысалы үшін өзің сияқты. Кәдімгідей анық-анық айтты. Солай болса екен деп тілеп отыр едім, бірақ өкініш көре олай болмай қалды. Үшінші айналымда Диная шыққан кезде әй осы жерде түрінді ау деп ойладым шынымды айтсам. Өйткені керемет әдемі келе жатыр, бүкіл лиризм бәрі бар, сондай ұнап отырған кезде образ да жараспады шын айтқанда.
айтқан әнінің тақырыбына келмеген сияқты. Сосын жа бәрімізді тұрғыз жергенде шын керек маған бұр. Енді дұрыс қой, енді әнұран болғаннан тұрамыз, бірақ бұл жаңағы өзің айтқанда стратегия болды. Дұрыс шығар, енді сайыс болғаннан кейін стратегия болу керек шығар, тактика болу керек шығар. Бірақ маған ән жетпеген сияқты болып тұр. Ән жетпеді. Өкінішке орай мен сол үшінші айналымда Гүлсімге баға қойдым ішімнен. Рахмет. Толқын ханым, жаңа бір пікір болса, барлығы енді тілге байланысты, дыбысқа байланысты айтты. Мені бір қуантып отырған нәрсе, нағыз әншілердің сайысы бұл жерде. Бұрыннан өзім армандап отырғам, осындай бір мен сайысқа шақырса екен, нағыз жанды дауысты, керемет әншілерді тыңдасам екен, соларға сын айтсам екен. Бұл жерде қатты сын айтуға да ешқандай орынсыз, өйткені екеуі де өте мықты әнші. Бұл сахна, мен ойлайым, как кузница вокалистов дейді ғой, сол сияқты болашақта әлемдік сахналарға, әлемдік жобаларға, сайыстарға дайындайтын сахна сияқты. Мен бүгін солай қабылдадым, бүгінгі осы екі әншінің өнерін тыңдаған кезде. Сондықтан сіздер сол әлемдік сахнаға шығуға әбден лайықсыздар. Бірақ та осы жерде өзімнің әріптестермен келсем, мына Динаяның мына ең соңғы айтқан әнің кішкене ұтымсыз болды. Өйткені ол сенің мына дауыс табиғатына келмейтін ән. Вот есть такие голоса гудоперчивые, их называют пластилиновые, которые могут различную музыку петь. У тебя голос очень лиричный, очень полетный. Он такой, вот им красиво было бы исполнить романсы. Он такой романсового плана. У тебя есть очень интересные тембральные краски где-то вот в микстовом диапазоне. Когда ты уходишь немножко наверх, у тебя такой немножко идет прямолинейный звук. Вот в этом плане нужно немножко, как мне кажется, как вокалисту, педагогу, нужно поработать над тембральной краской. Ты теряешь где-то вот в районе середины, где-то в переходе от первой ко второй октаве. Ты, наверное, это сама знаешь. И вот здесь можно было бы, конечно, поработать именно вот с вокалистами, с педагогами, чтобы немножко изменить тембральную краску и прикрыть вот этот прямой гудкообразный звук. А вот то, что касается песни «Алии», это, конечно, «Енді сен өте батыл қызсын». Сондай, қандай Роза Хуаныш қызынан осы әнді айту, әрине, ол үлкен жүрек түрік керек, үлкен мінез керек. Қайсар мінезің бар екен бүгін соны сен көрсетіп тұрсын. Мінезсіз де өнерде жүру мүмкін емес. Мінез қай кезде де болса да ол бізді тек қана жоғарлату керек, көмектесу керек, құлатпай. Енді Ақберенмен шынмен де келсем, мына фонетика жағынан менде әй әттең әй деп дауысын керемет шырқалып тұрған кезде әнжерде фонетика бәрін бұзып тұрды. Вот у нас есть в образовании вокальном есть очень большой грех. Все хорошо в вокале. Есть нюансы, над которыми нужно работать. Но вы никогда не забывайте о том, что әннің әкесі де бар, шешесі де бар. Сөз де бар, әуені де бар. Сондықтан тек әуеніне ғана мән беріп, сөзіне мән бермесеңдер, әкесі кішкене, шорқақ тауып кетеді ол ән. Сондықтан да бұл әнді үш жақтан ұштастырған поэт, композитор, исполнитель. Осы үшеу тура бір жұдырықтай жұмылып жұмыс істеу керек. Бәріне мән беру керек. Нет главного и второстепенного в искусстве. В искусстве все главное. И, пожалуйста, это не забывайте. Ақ жол сіздер. Ой, рахмет. Сержан Мырза. Репертуар таңдауда екі қарындасымыз кішкене қателесті. Мен енді ретро лирикаларын тыңдағым келген. Патриоткадан гөрі. Екіншіден енді Әлия ол әрине басқа деңгей. Контраст Динаяда кішкене сәті шықты. Енді соңында кімін үшін тұрып кеттік, енді ол білмеймін қаншалықты маған да жақсы әсер ете қойған жоқ. Екіншіден дайындықтарыңызға үлкен рахмет. Сондықтан да мен барлығына түгел қосылам. Бала бірдеңе біліп айтады, Райым. Рахмет. Рахмет. Жақсы, енді қиын. Қазір алқасына былай жасайық. Дауыс беруді бастайық. Артынша
қағазға қаламмен жеңімпаздың есімін жазып, модератор мырзаға ұсынас. Нұрсұлтан, бірінші айналымды біз артқа тастадық. Бірінші айналым болғанда жалпы жұлдызды жекпе-жектің бірінші кезеңі. Ал екінші кезеңінде жеңімпаздар жолығып жатыр ғой. Бір-бірімен ән жарыстырып жатыр. Сондықтан біздің қазылар алқасына да қазір шешім қабылдау менің ойымша қиын болған сыңайлы қат-қаталардың барлығы модератор Мейрамбек Беспаевқа берілді. Қарап жатыр, дауыстар саналып жатыр. Ең бағдарламаның әсерлі сәті жақындап келеді. Ал енді ардақты ағайындар, барлықтарыңызға рахмет. Бүгін достарыма да осы жерде қолдап келіп отырған. Әрине осындай кезеңде де біз сіздерге, халқымызға, өнерпаздардың атынан бір жақсы көңіл күй сыйлағымыз келді. Осы жерде отырған жүргізушілерден бастап, өнерде жүрген алтын қарындастарымызға, барлықтарыңызға рахмет. Бүгін енді сезімге толы бір сондай бір тамаша кеш болды. Қыздардың екеуінің де дайындығына риза болдық. Құдай қаласа әлі лай-лай жақсы күндерде халқымызбен бірге отырып, сахналарда бірге жүреміз деген үлкен үмітім бар, соған жасын Алла Тағала. Бүгінгі мынау кезекті мына кешімізде келесі бағдарламаға Гүлсім қарындасымыз өткен екен. Құттықтаймыз. Құтты болсын. Бүгінгі шын жүректен құттықтаймыз. Келесі кезеңге, келесі айналымға Гүлсім шықты. Гүлсім, брейк ауыз сөз. Көрерменге қазылар алқасына алғысыңды білдіріп жіберсең, мүмкін алғысты болмауы да мүмкін, білмейміз ғой. Қазір ешкімнің ішінде жатқанын білмей қалдым. Жоқ, шын мәнінде мен бірінші кезеңде айтқан болатынмын. Біз жастарға не естісек те әдемі жарасады. Үлкен рахмет сіздерге. Енді сахнада тұрып алып ақталғандай болмайын, бірақ мен Толқын апай сізді өте қатты жақсы көріп сыйлаймын. Шыны керек, бүгін сізді көргенде мен ішімнен кәдімгідей қуандым. О, Толқын апай осында екен. Оляға келіп айттым. Оля, ты знаешь, деп, Толқын апай осында екен деп. Сондықтан мен
ешқандай ренжім, мен сіздерге ренжуге де ешқандай қақым жоқ. Сіздерге рахмет, уақыттарыңызды бөліп, маған жақсы болсын, бұл өссін деп, менің яғни болашағымнан сіздер үміт артып, болашағымды көргендіктен сіздер маған бұны айтасыздар деп ойлаймын. Динаға бір-екі ауыз сөз. Я считаю, что все справедливо, победит сильнейший, и я желаю тебе только победы. Рахмет. Вам спасибо за комментарий, я все учла, буду работать. Рахмет, қошеметтеріміз, қазыр алқасы, сіздерге рахмет, қолдаушылар, сіздерге мұң рахмет, модераторымыза. Керемет бағдарлама болған сияқты, неге көп үзілістен кейін. Нұрсұлтан Ешан, Нұрсұлтан Құрман, осы 80 кешінде өздеріңізбен бірге болды. Қадірменді көрермендер, келесі бағдарламада кіммен кім сайысқа түседі, көргілеріңіз келсе, күтіңіздер. Қоштаспаймыз, жүздескенше. Дорога.